Ассаламу алейкум ағайын, менің атым өркен эфирде блогерлер бағдарламасы. Қазір Фейсбукте екі сөз жазсан, біраз адам атарға оғын таппай тыпырлап қалады. Ол сөздер сабыр және шүкір. Бірақ сабырлы деген екі иығын салбырап, елдің қор болып жүр емес қой. Керісінше ашуымды басып, эмоцияңды тізгіндеп, су ақылға сүйіне отырып шешім қабылдау деген сөз. Ал шүкір қылу деген зорлыққа көз жұмып, жаңа жетістіктерден бас тарту деген де сөз емес. Керісінше кез келген нығметтің иесі кім екенін танып, ризалықты білдіре отырып, жаңа нәтижелерге талпыныс жасау деген сөз. Қазақты қазақ қып тұрған осы екі сөздің шын мәні емес пе еді? Солай емес пе? Жақсылық орнап жатыр ғой. Мысалы, бізде Сарыарқа газ құбыры белгіленген мерзімнен бірнеше күн ерте іске қосылды. Қызылорда облысынан басталған газ құбыры енді еліміздің солтүстік орталық аймақтарын Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Теміртау мен Жезқазған қалаларын қамтамасыз етеді. Бұдан басқа биыл не болады? Биыл 13 қала халық санының аз болуы себебінен өзінің мәртебесінен айырылуы мүмкін. Себебі қала атану үшін тұрғындар саны 10 мың адамнан кем болмауы керек. Есесіне бұл қалалар енді ауылға тән әлеуметтік қолдаумен демеуге ие болады. Биыл әйгілі Гарри Поттер шығармалары алғаш рет қазақ тіліне ресми түрде аударылып бастайды. Ал әлемдік деңгейде қандай шаралар болады десеңіз, қараңыз. Стамбулда Чемпиондар лигасының финалы, Уфада Фольклориада деген ұлттардың мәдени фестивалі, Токиода кезекті олимпиада ойындары. Ал Дубайда әлемдік экспо көрмесі өтеді. 2020 жыл ЮНЕСКО тарапынан абыз Тоныкөк бабамыз бен оның мұрасы Тоныкөк ескерткішінің 1300 жылы болып жарияланды. Басқаның данышпанына еліктемей-ақ дәуірінде үш бірдей қағанға кеңесші болған Білге Тоныкөк пен Білге Қаған қолбасшы күлтегіннің Орхон құлпытастарында тасқа қашалған алтын өсиеттерін қайта дәріптеу ұлықтау жылы болсын. Білесіздер, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа жылды құттықтауында осы жылды атап өтер мерейтойларды ысырапсыз өткізу керек деп айтты. Солардың ішінде әсіресе мына бір мерейтойды әшейін ғана өткізе салмайықшы деп өтініпті Яков Федоров. Ол екінші дүниежүзілік соғыстағы жеңіске 75 жыл толуы. Қазір көпшілігіміз Қазақстан жерінде де соғыс қимылдары болғанын ұмыта бастады. Мен Батыс Қазақстан облысындағы Жәнібек пен Бөкей ордасы аудандарында екі рет болғаным бар еді. Бұл аудандар Сталинград шайқасы кезінде майдан мен тылды жалғап тұрған. Сталинградқа тылдан келетін теміржол осы жерден өткендіктен фашистер бұл тұсты жиі бомбалаған. Былтыр осы маңнан теңізшілердің қорымын тапты. Сол жылдары пойызға бомба түсіп, бәрі опат болған екен. Сайқын мен Жәнібекте әлі күнге сол оқиғаларды көзімен көрген адамдар. Бомбалаудың іздері қалған ғимараттар бар, бірақ сол жайларды көрген куәгерлер азайып барады. Сондықтан осы жылы бұл туралы деректі фильмдер жасап, ескерткіш белгілер қою керек. Соғыстың айдалада емес Қазақстанның шетінде өте жақын жерде болғанын біліп жүру үшін. Ешкімнің азғын қиялы сол зобаланды қайталауға бармас үшін. Рас айтады. Биыл тағы да ұбыты болады, оның ережесі өзгере ме, өзгермей ме білейік. Ол жылдағыдай дәстүрмен өтеді. Сұрақтар белгілі бір деңгейде жаңаланады. Бірақ бұрынғы бағдарлама оқулықтары бойынша. Себебі биыл 11-ші сыныпта оқитын оқушылар жаңартылған бағдарламаға көшпеген сынып. Ал келер жылы қандай оқулықпен оқыса, сол оқулық бағдарламасы негізінде ұбыты тапсыратын болады. Сол себепті 2021 жылы мектеп бітіретін оқушылар ұбытыны жаңартылған бағдарлама негізінде тапсыратын алғашқы түлектер. Ал ұбытыны онлайн форматта тапсырту министрлік жоспарында бар дүние. Сондықтан 2020 жыл қағазбен тапсыратын соңғы жыл болып, 2021 жыл онлайн форматта тапсыруы әбден мүмкін. ұбытының жайы түсінікті. Бағдарламаның соңына мынадай ой талқыны қалдырған едік. Оған сенатордың өзі ойланып отыр. Бұрын жеті атадан асқанда ақсақалдар жоралғысын жасап келесі рудың басын бастайтын болған. Қазір онда институт жоқ, ру да тарап жатқан жоқ. Қазақ хандығы құрылғалы бір шаңыраққа одақтасқан ру тайпалардың шежірелік жіктелуі 19-23 ата деңгейіне жетті. Жеті атаға толмаса қыз алыспайтын қазақ дәстүрі қан тазалығын қамтамасыз етті. Бұл күнде енші беру институты доғарылған. Аталар толқыны шекті мөлшерден асып кетті. Бәтуаны кім жасайды? Қалыптасқан аталық жүйенің іркілген түйінін кім тарқатады? Қазіргі таңда еліміздегі ірі ру тайпалар шежіресі хатқа түсіп, том-том кітап шығарылды. Қазақтың ішкі бірлігін қамдайтын елдік мәселені қалай шешкен дұрыс? Осыған ойлана жүрсеңіздер, ел ағалары. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.